осы бір жыл арасында мансап орталығының ашылуына бізде 5 мыңға жуық адамды уақытша және тұрақты жұмыспен қамтамасыз еттік. Оның ішінде тұрақты жұмысқа 1600-дей адамды орналастырдық. Содан кейін бізде субсидиялық жұмыс орындары бар, олар уақытша орындар. Оның ішінде күміс жас деген бар, ол зейнетке шығатын адамдарды жұмысқа тұрғанға көмектесуге арналған шара. Оған осы жылдың басынан 354 адамды орналастырдық. Онымен қатар жастарды жұмыспен қамту бойынша бізде шаралар бар. Ол жастар іс тәжірибесі, содан кейін алғашқы жұмыс орны деген бізде бағдарламалар бар. Оның ішінде біз бірінші жұмыс орындарына 181 адамдай орналастырдық жыл басынан, және 133 адамдай жастар іс тәжірибесіне орналастырдық. Сонымен қатар қоғамдық жұмыстар деген бар. Қоғамдық жұмыстарға және де жазғы каникул кезінде қатысатын жастар бар, студенттер. Оның бәрін қосқанда біз 1251 адамды қоғамдық жұмыспен қамтамасыз еттік. Және де көптеген тағы шараларымыз бар. Оның қасында оқыту бар, бізде краткосрочное обучение деген. Сондай жұмыстармен қамтамасыз етеміз.